Ал Теміртау қаласында жылу қалпына келтірілді. Демалыс күндері нөмір 2-ші жылу электр орталығында 3 бірдей қазандық істен шыққан болатын. Қазір оның екеуі қайта қосылды. Дегенмен қаланың кей ауданында баспаналар әлі де салқын. Өйткені орталықтан жіберілетін жылу бірнеше шақырымға созылған құбырдың бойымен үйге жеткенше суып кетеді. 6-шы мөлтек аудандағы 19-шы үйге жауапты пәтер иелері кооперативі төрайымының айтуынша, қазір үйге келіп тұрған температура көрсеткіші 65 градус. Бұл шойын батареялардың өзін әзер жылтады. Ал 6-шы шағын аудандағы 4-шы үйдің тұрғындары демалыстан бері қосымша жылтқышты әлі іске қосып отыр. Батареи всегда такие теплые. Батареялар осылай болар болмасқана жылайды, сондықтан екі бірдей жылытқышты қосуға тура келеді. Күні бойы жұмыста болғандықтан пәтеріміз азынап тұрады. Үйде жас бала бар, осылай жансақтап отырмыз. Настоящий момент у нас в работе находится. Қазіргі уақытта 1-ші, 2-ші, 3-ші, 4-ші және 6-ші қазандықтар жұмыс істеп тұр. 5-ші қазандықты жөндеу жұмыстары аяқталып қалды. Белгіленген температуралық кестеге сәйкес жұмыс істеп жатырмыз.